Сәлем, достар! Сендермен бірге Гонжа Kids. Бүгін біз Брукхейвенда отбасылық өмірді ойнайтын боламыз. Ендеше кеттік. Жуконай менің анам, және де мен оның қызы болып ойнайтын боламын, хотя ол менің сіңлім. Әкесі, балалар, қанекей, таңғы асқа жиналамыз, тезірек ішіп алайық. Ура, ура, таңғы ас ішеміз. О, қане, тез тез отырайық. Иә, балалар, аналарың таңғы асы келгенше күте тұрайық. Мама, менің үстелімді көрмедің бе? Мен үстелімді көрмей тұрмын. Маған көмектесші. Қызым, қане, жүре ғой, міне, мында тұр ғой. Отыра тұр, мен саған қазір таңғы асыңды алып келемін. Хе-хе, мен отырып алдым орныңа. Тұр, тұршы, мен отырамын, сен ағасың ғой. Қызым, мен саған қазір банан, алма және де пицца беремін. Тезірек ішіп алып, болған соң менің жаныма келе ғой. Қанекей, кім жеп болды екен? Болсаңдар кеттік, қазір мені күте тұрыңдар, мен келе жатырмын. Мама, мен ойнағым келіп тұр, кішкене ойнай тұрайыншы, мама. Мен осы өзімнің ойыншықтарыммен ойнағым келіп тұр. Жоқ, қызым, қазір біз кешігіп қаламыз. Тездетуіміз керек. Мен қазір сендерді ойын алаңына апарамын. Содан кейін барып қана жұмысқа баратын боламын. Қанекей, қызым, мен сені көтеріп алайын, лифтіде құлап қалмас үшін. Ендеше кеттік, балалар. Қызым, ойын алаңына келдік қой біз. Сен неге түспедің? Вау, Гули, қарашы. Саған қандай күшті. Кеттік, мына жақпен сырғанайық та. Аға, мен кеттім, мына жақ маған өте ұнап тұр, осы жақпен сырғанаймын. О, қызым, мұнда мен саған айттым ғой, болмайды деп. Кеттік, мына жақпен жүріңдер. Менің артымнан кеттік. Мама, мен құлап қалдым. Айттым ғой, қызым, сендерге абайлаңдар деп. Кеттік ендеше, обед уақыты болып қалыпты ғой. Кеттік, мен сендерді ұйықтатайын. Қанекей. Ой, менің ботақаным оянып алыпты ғой. Бар да қыздың сүтін алып келші. Мүмкін, сүт ішкісі келіп тұрған шығар. Қызым, не, мен саған сүтіңді алып келдім. Сүтіңді іше ғой. Сүтін іздеген екен ғой. Болды. Болды, жата бер, ол ұйықтады. Балалар, қанекей, тұрамыз. Тез, тез, тез. Қызық, мында светті кім өшіріп кетті екен? Қане, светті жағып қояйын. Балалар, кеттік. Сендерді бір қызық жерге апарам. Мәссаған, мында машинаны қағып кеткен бе? Жедел жәрдемге тезірек хабарласайық. Алло, сәлеметсіз бе, жедел жәрдем. Біздің есіктің алдында бір кішкене қызды машина қағып кеткен екен. Жылдамырақ келсеңіздер. Қызым, мен жұмыстарымды бітіріп келгенше сен осында қала тұр. Саған қазір апайың келетін болады. Мама, мені қалдырмашы. Ой, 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 қызым ай, мен саған не айтып тұрмын? Мен тезірек келетін боламын. Мен қазір кешігіп барамын. Ай, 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 ай. Ай, болды, қызым, енді кішкене қала тұр. Мен қазір тезірек келемін. Иә, мама, қала берсеңізші, мен де қараймын ғой, мен қаламын қасында. Жыласа, мен сізге айтамын. Жарайды, ендеше мен жұмыстарыммен кеттім. Міне, мен өзің жақсы көретін ойыншығыңды ала келдім. Осы ойыншықпен ойнай тұр. Қазір сендерге апай келіп қарайтын болады. Кел, қарындасым, отыр, бірге ойнай тұрайық. Мама тезірек келеді ғой. Ура, мен бірінші жеттім үйге. Қызым, сендер қайдан келесіңдер? Мамаларың қайда? Жүрсе енді бірге ойнайық та. Ой, қойшы, мен теледидар қарағым келіп тұр. Мен мультик көремін. Той, үйден ішім пысып кетті, мұнда кім бар екен? Бұл кім? Мә, Асима, сен келдің ба? А, мына тәте кім? Бұл тәте қайдан келіп қалған? Бізде мұндай тәте үйде жоқ еді ғой. Так, қыздар, кеттік, мен сендерге айтқан сыйлықты алып келдім. Тез, тез, тез. Қане, есікті жабамыз. Тук. Чық, чық. Есікті жауып қойдық. Так, Кеттік ендеше. Асима, көтеріп ала салшы. Ту, бұл да бір бүгінге бір жылап қоймады ғой. Мә саған, мама, бізге алдың ба шынымен? Алақай, вау, қандай керемет! Гүли, мен сабақтан келгенше енді сені ойнататын боламын. Давай, кет, корзинаға отырып ал, тек жыламасаң болды. Аға, мама бізге, барлығымызға тосын сый әкепті, сен алмадың ғой. Ма, ма, ой, мына тәте қайдан шықты? Өзі еще полицейский форма киіп алыпты. Мә саған, шашын қараңдаршы, сап сары, күшті екен. Маманың әбден жынына тиді бұл. Папаның да арқасына мініп алыпты. Бұл кім болды екен? Қызық болды. Так, біз де барып көрейікші, арттарынан не істеп жатыр екен, не болып жатыр екен? Барлығы сырттан кіріп жатыр, көшеде бірдеңке болып жатқан сияқты. Маманың бүгін әбден іші пысып кетті. А, жоқ, маманың миы ашып кетті, басы ауырып кетті даже. Давай, кеттік, бәрі қайтадан далаға шығып кетті. Далада не болып жатыр екен, көрейік. Ой, есік жауып кетті ғой. Ту, шық, ана есік ашылды. Аға, аға, кеттік, давай, анда барлығы жүгіріп кетті ғой, не болып жатыр екен? Давай, кеттік, жарысамыз ба? Бір, екі, үш, давай, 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 жүгір, жүгір. Ана мен озып кетемін сенен. Вау. Так, мына тәте кім болды екен? Қызық, шапка киіп алыпты өзінше. Құлап қалсам, басым ауырып қалмасын деген ғой. Давай, кеттік. Мына біздің папаның екінші үйі, күшті, иә, анда санда келіп демалып тұрамыз. Так, мә, мына тәте от души қуып жүр. Вау, мені Ұлпан сабақтан келді, Ұлпан көтеріп алды. Қандай рахат, иә? Тәтелерің сабақтан келсе, осы ғой, дым аяғың ауырмайды да, өйтіп көтеріп алады да, әрі бері тасып, сені ойнатып, жүгіріп бірге. Ой, мен шыға алмай қалдым ғой. Мама, саған не қуанарымды, не шошитынымды білмей қалдым ғой. Мында кім келіп кеткен? Қызық, бағанағы тәте әлі жүр мында. Біздің папаның өнерін көрдіңдер ғой, мә, қандай күшті тартады гитара. Мама, мен басып кетті дейсің ғой. Сөйтсе, бұлар от души че то қуып жатыр. Мамочки, мына кім отырып алған рульге десеші, автобусқа да сыймай жатырмыз ғой біз. Так, мәссаған, кеттік, давай. Бұлар деген машинаны вообще керісінше айдап кетіп бара жатыр ғой. Айттым ғой, біз бүгін от души қуып жатырмыз. О, кеттік, давай, давай, қайда барамыз? Так, мә саған, бургер, бургер бар дейді. Кеттік, бургер жейміз ғой. Алақай, бургер, пицца дегенді жақсы көрмейтін бала жоқ шығар, иә? Барлығымыз күшті жақсы көреміз ғой. Кеттік ендеше, біз де отырып алдық. Мә, мына тәте өнерлі екен, біздің папаның гитарасын алып кетті, еще бізге өлең айтып отыр. Біз бургер жеп алдық. Так, қандай дәмді еді! Жүріңдер, кеттік. Той, қызым, жылай бермеші, сені ойнатып жатырмыз ғой күніге, тәтелерің де ойнатып жатыр, не болды саған? Жүр, кеттік ендеше, екеуміз бірге суға түсіп келеміз. Давай, кеттік, давай, бір, екі, үш! Ана судың астында көйлекпен де жүзіп кете бересің ғой, иә? Кеттік ендеше, мына горкаға бір сырғанатып алайыншы. Қызым жылай берді, әйтпесе бүгіндікке. Мә, мына судың асты қандай таза еді, ештеңке жоқ. О, қандай рахат болды, дұрыс болды. Так, енді біз мамамның, яғни Жуконайдың үйіне келдік. Көріп тұрсыңдар ғой, вау, қандай күшті, жеке үлкен бассейндер, аквапарк, барлығы бар. Келесі ойында біз осы жерде жалғастыратын боламыз.